Ассаламуалейкум, құрметті канал көрермендері. Бүгін бізде Газель бизнес Эвотек қозғалтқышы 2.7. Жалпы бұнда мәселе бізде стук бар моторда. Өте гидрокомпенсаторға ұқсайды, өте қатты ұқсайды. Қазірде естіліп тұрған шығар. Қазір капотты ашып, тағы да сіздерге естіртем. Бұл жерде қазір мен диагностика жасадым. Бұл гидрокомпенсаторға ұқсайтын стук, негізі гидрокомпенсатор емес. Қазір басқанда да. Пробегін көріп отырсыздар, 238.000 шақырым жүрілген, газбен жүрілген, яғни уже негізі өз шегіне жеткен бұл. Себебі головкалары бұларда орташа есеппен ресурс 150-160.000 километр шақырым. Капотты ашып көрсетемін сіздерге. Міне моторда осындай стук бар. Газ заводской емес, қондырылған, орнатылған газ бұнда. Мен бұнда диагностика жасадым, гидрокомпенсаторлардың бәрін тексердім. Қазір сіздерге жалпы мәселе не деп отырғанын көрсетем. Моторды өшіреміз. Жалпы көп газелистер бірден гидрокомпенсаторды айырбастауға бірден сатып алып ақшаларын кетіріп шығындана бастайды. Немесе регулировка жасайық деп келеді, мысалы үшін. Бұндай кезде негізі бірден гидрокомпенсатор сатып алып дайындалу мүлдем қажет емес. Бұл жерде енді 50-50, бұл жерде седло, клапан седлосы тарсылдап тұр. Қазір мен сіздерге оны көрсетем, қалай тексеру екен. Жаңағы тарсылдаған дыбысты өздеріңіз естідіңіздер. Енді свечалардың барын ағытам. Қазір сымдарын ағытып, свечаларын бұрап алам. Бұрап алып, әрбір цилиндрге 20-30 грамм май құям. Мотордың майын немесе АТФ қызыл май. Мотор майын құямда, кейін свечаларды орнына бұрап, қайтадан моторды отталдырам. Сол кезде мотордың дыбысын өздеріңіз естисіздер. Міне свечаларын ағытып алдым, түгел 4 цилиндрдің. Мен мынандай арнайы май құйғышпен құям. Сіздер шприцпен құйсаңыздар да болады. Мен бұнда мөлшерін білем. Так, құйдық. Қазір свечалардың бәрін орнына бұрайым, сосын оталдырып сіздерге көрсетем. Оталдырмастан бұрын сіздерге айтып кетейін деген, мен клапанның крышканы шешіп, қарамыслан шешіп, клапандан биіктігін тексердім. Яғни биіктіктері бойынша бұл клапандар өте қатты отырған, седлолар отырған. Ол бірінші клапан, 4 пен 5, сосын 8-ші клапандар. Яғни шығару клапандары өте қатты отырған. Сондықтан бұнда головканы айырбастау міндетті түрде. Көп жүруге болмайды. Қазір бұның иесі головка заказ бергенше біраз жүре тұрады, кейін головка айырбастайды. Қазір оталдырған кезде көк түтін, өте қатты көк түтін шығады глушителі. Себебі цилиндрдің ішінде май бар. Бірақ стук жаңағы тарсылдап тұрған дыбыс әлде қайда басылады. Қазір өздеріңіз көресіздер. Қазір дыбыс шығып тұрған жоқ, ештеме тарсылдап тұрған жоқ. Бірақ көк түтін масқара.
Қазір май жанып кеткенше осылай тыныш жұмыс істейді да, май жанып, іші құрғағаннан кейін қайтадан таксылай бастайды. Ол бізде седло орнынан шығып кеткенін білдіреді, яғни бұнда таксылап тұрған клапанның седлосы. Қазір біраз газ береміз. Көк түтін бұрқырап жатыр артында. Мына жақтан да көрінеді міне. Майдың бәрін жағып жіберіп қазір. Сосын регулировка жасағаннан бұрын мотор дірілдеп тұрып жұмыс істемей тұрған, кейбір клапандар қысылып қалған, себебі седло отырған. Седло отырған кезде жаңа клапандар қысылып, компрессия төмен болып дұрыс жұмыс істемейді. Қазір біраз жүре тұруға регулировкасын жасап бердім, бірақ шегіне жетіп тұр негізі. Бір 5-10 минуттай уақыт өтті. Қайтадан басталды стук. Май жанып бітті цилиндрдегі. Қайтадан жай таксылай бастады. Сіздерге қысқаша түсіндіре кетейін, неге таксылдаған дыбыс басылады май құйған кезде. Мынау схемасын сызып қойдым, түсіндікті болу үшін. Мынау бізде клапан, мынау головка, мынау головкадағы седло отыратын жер, Мына седло, оның жағында бізде клапан астыға түскен кезде седло өз отыратын жерінен төмен қарай түсіп кетіп тұр. Сосын клапан қайттан орнына жабылған кезде седлоны итереді да головкаға соғады, яғни мына седло ішінде бос жатады. Осы бос жатқандықтан ол содан пайда болады. Май құйған кезде мынаның арасына май кіреді. Да седло өз орнына жабысып қалады майдың көмегімен. Немесе масляный пленка болғандықтан оның соғылған кезде дауысы жай шығады. Сондықтан дауыс кішкене бәсеңделеді май құйған кезде. Кейін май жанып біткеннен кейін бәрі құрғайды. Құрғаннан кейін стук қайтадан қатты естіле бастайды. Міне осылай түсінікті болды деп ойлаймын көбісіне. Міне осымен бүгіндікке видеоны аяқтаймын. Біреулерге мүмкін пайдасы тиіп қалар. Міндетті түрде каналға тіркеліңіздер, және басқа да пайдалы видеолар бар, соларды қараңыздар. Мен осы каналымда тағы да екінші каналым бар, орыс тілінде жүргізетін. Төменде ссылкасын қалдырып кетемін, соған да тіркеліп пайдалы видеоларды көрсеңіздер болады. Осымен бүгіндікке бітті, сау болыңыздар.